Assalamu alaikum dostlar, қайырлы күн. Менің есімім Нұрасыл Тоқбай, жеке тұлға және кәсіпті жүйелі дамыту эксперті боламын. Достар, бүгінгі видеода таңда ерте тұрудың 7 қадамын беретін боламын. Егер де шынайы ниетіңіз болса, осы қадамды қайталайтын болсаңыз, міндетті түрде ерте тұру сізге оңай болады. Осы видеоның бастамасы бұрын мен екі жағдайды қарастырып кеткім келеді. Неге осы кезге дейін сіз ерте тұрмадыңыз? Неге әдет жоқ? Оған бірнеше себеп бар. Біріншіден, сіздің бойыңызда әлі оған құнды емес, құнды болған жоқ. Құнды болмағандықтан адамдар істейді, ерте тұрмайды. Ал егер де оған қажет болып, құнды болып, өзінің қуатын арттырғысы келгенде бар, ол амал оған жасау оңай болады. Екінші жағдай, егер де расында сіз ерте тұруды шешім қабылдасаңыз, онда сізге қарапайым бір амалмен де осы мәселені шешуге болады. Ол айналаңыздағы бір қадағалаушы таңдап, соған сөз бересіз де, мен ертеңнен бастап ерте тұрамын, неше бір апта ма, бір ай ма көлемін айтып, уақытын айтып, егер де жасамасам, өзіңізге қиын тудыратын бір ақшалай сыйлық ба, бірдеңені айтасыңыз, келесіңіз, содан кейін бар сізге жасау оңай болады. Жақсы, мен енді сіздерге 7 қадам берейін. 7 қадам. Бірінші қадам. Алдын ала дайындалу керек бірінші. Жатардың алдында кешкісін. Ұйықтамас бұрын 3 сағат алдында тамақ жеу керек. 3 сағат алдын ала. Жатарда жеуге болмайды. Екіншіден, жатардың алдында біз не істейміз? Біз санаға сенім сөзді айтамыз. Санаға сенім сөзі не үшін керек? Мысалы, әңгіме сіздің 5 сағат ұйықтағаныңызда, 8 сағат ұйықтағаныңызда емес, көбінде қалай болады? Көбі будильникті қояды, кеш жатып қалады, жаңағы кері әдетінің кесірінен кеш жатады да, сосын таңертең 5 сағат ұйықтап тұрады да, сосын өзінен істейді, сылтау айтады. Мен бүгін 5 сағат ұйықтап қалдым, 5 сағат ұйықтадым, әлде ұйықтай тұрайын деп 15 минут жарты сағатқа ысырады да, будильнигін одан ары қарай ұйықтап қалады 1-2 сағат. Ондай жағдай болмас үшін, бастысы сіздің ұйықтаған уақытыңызда емес, бастысы сіздің оған деген установкаңыз, ниетіңіз қандай. Сондықтан ниетіңізді жаңарту үшін сіз мынандай сөз айтуыңыз керек. Мен 5 сағат ұйықтасам да, или жаңағы 8 сағат ұйықтасаңыз да, мен ерте тұрамын. Мен таңертең жеңіл тұрамын. Мен таңертең жеңіл тұрамын деп 20 рет қайталаңыз жатардың алдында. Ол сізге міндетті түрде көмектеседі. Үшінші қадамда сіз будильникті қоясыңыз, 2-3 будильник қойсаңыз болады. Содан будильникті қол жетпейтін бір алшақтау жерге қойыңыз. Төртінші қадамда сіз көмек сұрасаңыз болады. Үйдегі адамдардан немесе достарыңызға айтсаңыз болады. Маған осындай уақытта телефон шалып тұрғызшы деп көмек сұрасаңыз болады. Енді бесінші қадамда сіз таңертең тұра сала, ол үшін алдын ала сіз бір кесе суды қасыңызға қойып қойыңыз. Адам тұра сала су ішетін болса, оның ағзасы тазарып, ұйқысы ашылады. Сондықтан ұйқыңызды ашуға көмектеседі. Бір кесе суды алдын ала дайындап қойыңыз жатар алдында. Және де тұра сала су ішкеннен кейін міндетті түрде дәрет алып, тісіңізді жуыңыз. Тіс жуғанда зубной пастаның құрамында освежитель бар. Ол сіздің ұйқыңызды ашады. 3 минуттай жуғанда сіздің ұйқыңыз ашылады. Бет қолыңыз жуасыңыз. Содан кейін соңғы қадам 7-ші қадамда біз не істейміз? Ұйқыны толық ашу үшін, қайтан ұйықтап қалмау үшін біз спортивкамызды киеміз, сосын жаттығуға шығамыз. Далаға серуендеп қайтамыз, жүріп қайтамыз, таңғы жаттығуды жасаймыз. Міне осылай біз ұйқымыздан толық ашыламыз. Бізге осы 7 қадам арқылы ұйқымызды оятуға оңай болады. Міне достар, егер де пайдалы болып жатса, осы видео лайк басыңдар, достарыңызбен бөлісе отырыңыздар.